сәлеметсіздер ме білім алушылар дене тәрбиесі бойынша кезекті сабағымызды бастаймыз сіздермен бірге пән оқытушысы аманбек бекназар бақытбекұлы сабақтың тақырыбы қазақстандағы ұлттық спорт ойындарының дамуы сабақтың мақсаты қазіргі егемен қазақстан жағдайында халықтың мәдени және рухани дамуына айтарлықтай үлес қоса алатын ұлттық спорт пен ойын түрлерін теориялық және педагогикалық тұрғыдан негіздеу тақырып бойынша қаралатын сұрақтар бірінші ұлттық спорт түрі аударыспақтың республика азия құрлығы деңгейінде даму жетістіктері екінші қазақтың ұлттық спорт ойыны көкпар үшінші қазақстан мемлекетінде ұлттық спорт түрлерінің даму ерекшеліктері қазақтың ұлттық спорт түрлерінің тамыры өте тереңде ғасырлар қойнауында жатыр қазақтың ұлттық спорт түрлері қазақ хандығы кезінде жоғары деңгейде дамығанымен әрбір спорт түрлерінің пайда болуы сонау сақтар ғұндар түркі қағанаты кездерінен басталды қазақстанның ресейге қосылған кезінде де ұлттық спорт түрлері өз дәрежесінде дамыды бірақ басқа классикалық спорт түрлеріне көңіл аударыла бастады кеңес үкіметі кезінде де ол үрдіс жалғастырыла берілді. қазақтың ұлттық спорт түрлерінің дамыту туралы мемлекеттік кадрлар қабылданды ұлттық спорт түрлері қазақ күресі ат бәйгелері енді осы қазіргі егеменді ел жеке мемлекет болған дәуірде ұлттық спорт түрлері қарқынды дами бастады ұлттық спорт түрлері спорт мектептері республикалық ұлттық спорт түрлері федерациялары құрылды республикалық жарыстар өткізілді ұлттық спорт түрлері аударыспақ көкпар қызғыу, тоғызқұмалақ спорт түрлері республикалық спорттық классификация нормаларына кіргізіліп қазақстанның спорт шебері атақтары спорт дәрежелері беріле бастады ұлттық спорт түрі аударыспақтың республика азия құрлығы деңгейінде даму жетістіктері аударыспақ ұлттық ат үсті спорт түрінде балуандар ат үстінде отырып алып бірін бірі ат үстінен аудару үшін күреседі аударыспақ тек қазақтікі деп айтуға болмайды бұл азиядағы түркі жұртына тек түркі емес парсы жұртына да ортақ өнер аударыспақ соғыс өнерінің негізі кешегі өткен батыр бабаларымыз қылыш асынып найзам айырылып қақ айырылған кезде білегіне сеніп ат үстінде аударысып тақым тартысқан аударыспақ өнерінің айрықша дамыған жері қазақ жері аударыспақ спорты өткен ғасырдан аяғы осы ғасырдың басында қазақ жерінде қазақстанда жоғары дәрежеде жақсы дами бастады жыл сайын қазақстан көлемінде облыстық республика жарыстары өткізілді Республика танымал аударыспақ спортынан жеңімпаздары пайда болды аударыспақ спорт түрі ұлттық спорт түрі ретінде республикалық спорт классификациясына кіргізіліп аударыспақ спортынан спорт шеберлері нормалары орындалып спорт шебері атағын алған аударыспақ шеберлері шыға бастады аударыспақ спорты халықаралық деңгейде 2014 жылдан бастап көтерілді қазақтың ұлттық спорт ойыны көкпар қазақстанда дәстүрлі атты спорт ойын түрі көкпарды ұлттық және халықаралық спорт іс шаралары арқылы жандандыру талпынысы жалғасуда орталық азиядағы түркі халықтарына тән көкпарды қырғыздар көкбөрі немесе ұлақ тартыш түріктер бузкашы деп атайды түпкі мағынасы соғыс жаттығу методы болған көкпар уақыт өте келе сегіз немесе он екі екі команда арасындағы жарыс түрі ретінде дәстүрлі атты спорт ойынына айналған бұл жарысты салт аттыларға оңай тимейді өйткені салмағы 30-40 кг немесе 20-60 кг болатын басты серкені спортшылар жерден көтерулері немесе қарсылас команда ойыншысынан тартып алып мәре салым қарсыласының қазандығына салулары керек қарсылас команданың ойыншысынан серкені тартып алуға басқа ойыншыға беруге рұқсат етіледі серкені қанжығаға байлап алуға қарсылас командалардың аттарын аяғынан ұшырып түсіруге олардың шықпыртуға үркітуге ат аяққа көтеруге тыйым салынады көкпар ойыны арнайы көкпар үшін жабдықталған ұзындығы 200 метр ені 80 метр қазандық арасы 120 метр орталықтан бастап мәре салым қазандыққа дейін алпыс метр алаңда бекітілген ережеге сәйкес өткізіледі ойын арнайы бекітілген көкпар ойынынан ережесіне сай әр қайсысы 20 минуттық екі кезеңде өткізіледі әр кезең аралығында 10 минуттық үзіліс болады ойында қарсыласының қазандығына ең көп салым салған команда жеңімпаз болып танылады көкпар жігіттердің күш жігерін төзімділігін батылдығы мен ептілігін ат үстінде мығым отыруын қалыптастырады сонымен қатар көкпар аттың қалай бапталып үйретілгенін жүйріктігінде санайтын спорт қазақстан мемлекетінде ұлттық спорт түрлерінің даму ерекшеліктері соңғы жылдары елімізде ұлттық спорт түрлерінің серпінді даму жалғасуда олардың қатарында қазақ күресі тоғызқұмалақ асық ату құсбегілік көкпар аударыспақ теңге ілу ату ұлттық шабыс түрлерінің саны көбейді 2015 жылы жүйелі түрде ұлттық спортпен айналысатын адамдардың саны 278.255, 2016 жылы ұлттық спорт түрлемен айналысатын адамдарын саны 299.682 құрады. 2017 жылы ерімізде дене шынықтыру және спортпен шоғылданатын, адамдарын жалпы санының 6 бүтініңнан құрайтын 343.303 адам ұлттық спорт түрлемен айналысысады. Олармен сабақты 2015 жылы 1498, 2016 жылы 207 2007 жылы 1303 штатты жаттықтырушылар өткізді бүгінгі таңда республикамызда астана қаласын және қостанай облысының алмағанда ұлттық ойындардың түрлері бойынша алматы жамбыл қызылорда атырау маңғыстау облыстарында тоғыз мамандандырылған спорт мектептері қарағанды ақтөбе ақмола павлодар қалаларында шығыс қазақстан солтүстік қазақстан батыс қазақстан облыстарында және екі клуб оңтүстік қазақстан облысында жұмыс жүргізілуде сабағымызды қорытындылай келе назарымызды бейне материалға Қазақ халқында ер жігіттің білек күші мен әдіс айласын арттыратын спорттық ойындар жетерлік олардың қатарында көкпар аударыспақ жамба ату ат спорт ойындары бар бұл ойындар қазақтың төл дәстүрін қазақылығын танытады аударыспақ салт аттылардың бірін бірі ер үстінен аударып алу сайысы ойынға қайрат күші мол батыл да төзімді шапшаң қимылдап ат құлағында ойнай білетін жігіттер қатысады ежелгі заманнан келе жатқан бұл ойын жаугершілік кезінде найза ұстап қылыш шабатын жауынгерлерге қажетті қасиеттерді қалыптастырған аударыспақ қазіргі кезде де шопандар тойында мерекелерде спорт ойынның бір түрі ретінде көрсетіліп жүр жүр Жамбаты ату көшпенді халқымыз жауынгерлердің мергендік қабілетін жетілдіру үшін ойлап тапқан ол алдымен әскере жауынгерлік дайындықты нығайту болса екінші тараптан ел арасындағы мергендерді анықтап сыналған садақшыдай арнайы топ жасақтау үшін ұйымдастырылған Жамбату жауынгерлердің шеберлігін дамытатын ойын түрі екені даусыз көкпар ұлттық ат спорты ойындарының бірі ойынның атауы көк бөрте деген сөзден шыққан көкпарға 4-5 жасар серкенің семізі таңдалған орташа салмаға 20-30 келідей болады басқа малдың терісі жыртылғыш болғандықтан көкпарға тартпайды көкпар жігіттің күш жігерін төзімділігін батылдығы мен ептілігін ат үстінде отыру шеберлігін сынайтын ойын түрі сонымен қатар көкпарда аттың жүріптігі мен бабы да аталған спорттық ойындардың барлығы да азаматтың бойындағы батылдықты төзімділік пен табандылықты арттырады дәстүрлі қазақ қоғамында ол бала шаңырақтың иесі ер азамат ата ананың қамқоры болып саналады сәйкесінше әке ұлының жүрек батыл болып тәрбиеленгенін қалайды сонымен қатар дәстүрлі ислам дінінде әке баласына атқа мінуді садақ тартуды суға жүзуді үйреткені абзал делінген тапсырма қазақтың ұлттық спорт ойындарына реферат жұмысын орындау назарларыңызға рахмет сау болыңыздар